Облыс әкімі Ғауез Нұрмұхамбетов жұмыс сапарымен Айыртау ауданында болды. Аймақ басшысы алдымен Шалқар ауылына ат басын тіреп, жаңа сорғы станциясының құрылыс барысымен танысты. Жауапты істі Универсал Строй Сервис серіктестігі ағымдағы жылдың мамырында бастаған. Ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында жүзеге асырылып жатқан жобаның құны шамамен 675 миллион теңгені құрайды. Үш резервуар салдық, 30 километр труба салынды. Осы биыл бітіреміз деген ойдамыз. Негіз 24 август айында біту керек бұл жұмыс. Біз осы жылға бітіруге неғып атыр, пландап атыр. Техника қазір бізде мынақта екеу жұмыс жасап атыр. Екеу ар жақта 20 адамдай жұмыс жасап атыр. Второй проект, который реализуется, это село Айыртау. Айыртау ауылында да осындай жоба жүзеге асырылып жатыр. Екі жылға жоспарланған жұмыс былтыр басталды. Шаруа 1-ші қарашаға дейін аяқталуы тиіс. Қазір Шалқарда 550, ал Айыртауда 600 адам тұрады. Бүгінгі таңда ауданда 29 елді мекен болса, соның 79,6% орталықтандырылған желіге қосылған. Осы екі нысан іске қосылғасын пайыздық көрсеткіш 84-ке жетеді. Ал Лабанова ауылында өңір жетекшісі тұрғызылып жатқан дәрігерлік амбулаторияда болды. Мұндағы мердігер де нысан құрылысын ағымдағы жылдың мамыр айында бастаған екен. Площадь застройки. Құрылыстың жалпы ауданы 432 шаршы метрді құрайды. Дәрігерлік амбулатория бір ауысымда 30 адамды қабылдамақ. Жобаның құны 286 миллион теңге. Жұмыс аяқталуға жақын. Нысан 20 желтоқсанға дейін пайдалануға беріледі деп жоспарланып отыр. Өткен жылдың 42 айында Лабанова ауылында орналасқан мына ғимараттың тамырына қайта қан жүгірді. Бұл жерде қазір Зейнеп жоғары көпсалалы колледжі орналасқан. Бүгінде білім ұясы Алматылық университеттің сенімгерлік басқаруында. Алматыда белгілі бір оқу орнына иелік ететін жерлесіміз. Елдің патриоты өзінің кіндік қанын тамған жерге тікелей көмек көрсетуге бел буған екен. Колледжді қалпына келтірді. Жақсы жұмыс. Сапалы білім алыңыздар. Қазіргі таңда сұранысқа ие болу керек. Өткен жазда оқу ғимараты күрделі жөндеуден өтті. Сырттан келетін жастарға жатақханада әзірленді. Инвестор колледжді қазіргі күйге түсіру үшін 350 миллион теңгеге жуық қаржы құйған. 2024 жылы білім ұясы толық жобалық қуатқа шығып, 450 студентті оқытуды жоспарлап отыр. Уже сейчас у нас 205 студентов. Қазірдің өзінде бізде еліміздің 13 қаласы мен облысынан 205 студент оқиды. Биыл 28 жұмыс орнын аштық. Келешекте көрсеткіш артады. Мамандар әзірге 3 білім беру бағдарламасы бойынша жұмыс істеп жатыр. Алда уақытта олардың саны 15-ке жетпек. Мұнда сапалы білім, инфрақұрылым мен жатақхана бар. Біздің мақсат еңбекқор әрі өзгерістерге құштар жастарды дайындау. Әр елді мекенде проблема бары айдан анық. Солармен танысу әрі шешу үшін аймақ басшысы аудандарды аралап жүр. Встречаясь с населением, конечно, нам интересно. Тұрғындармен кездескен кезде біз халықтың қалай өмір сүріп жатқанын, бүгінде қандай мәселелері барын білгіміз келеді. Осы күнде мемлекет тарапынан түрлі бағдарламалар жүзеге асырылуда. Бағдарламалар ауылдардағы инфрақұрылымды жақсартуға және ондағы тұрғындардың өмір сүру сапасын арттыруға негізделген. Солар арқылы Лабановада жол мәселесі шешілмек. Сколько улиц вообще там в поселке? 13 улиц, да. Из них 10 с асфальтовым покрытием. Нет, одна с асфальтовым покрытием, вот областная дорога только, и все. Остальные без асфальтового покрытия. Грунтового покрытия. Грунтового, да. Мы в прошлом году делали проект сметной документации, но сейчас чуть-чуть изменились требования, то есть нужна экспертиза. Будем делать сметку. А сколько дорог? Три улицы. Три улицы. Основные три улицы. Давайте проводите экспертизу, потом заявляйтесь. Айырта ауылында аймақ басшысы Шалқар Грейн серіктестігінің асты қоймасында болды. Как по качеству этого года? Третий, четвертый, пятый. Да, класс. А третьего класса сколько? Третьего класса около 4000 тонн намолотили. 4000 из какого объема? Вы же зерновые закончили? Мы... Зерновые заканчивали. По вашему району? Вот практически дел. Сіздердің аудандарыңызда астықтың 99%-дан астамы қамбаға жеткізілді. Аудан бойынша орташа шығымдылық 11,1-11,8 центнер. Майлы дақылдарды жинау көрсеткіші 60%-ға жақындап қалды. Мұндағы гектар берекелігі 7 центнер болады деп ойлаймын. Жер жырту, жемшөп дайындау жұмыстарын дер кезінде аяқтау керек. Дүйсенбіде мемлекеттік комиссия болды. Тауар өндірушілер көтерген мәселелердің барлығы мемлекеттік деңгейде шешілді. Кездесу барысында ауыл шаруашылығы тауар өндірушілері өздерін қызықтырған барлық сұрақты қоюға мүмкіндік алды. Келесі жылы су құбырында үлкен мәселе туындамақ, желіге ешкім күтім жасамады. Проблемаға назар аудару керек.
Су құбыры әбден ескірген, кеңестік кезеңнен келе жатыр. Біз былтырдан бастап жобалық сметалық құжаттаманы жасау үшін құбырды балансқа белсенді түрде қабылдай бастадық. Деньги в бюджете есть. Надо обязательно заложить эти вопросы решать. Айырта ауданда Ғауез Нұрмұхамбетов Саумалкөл ауылында да болды. Мұнда тезис серіктестігі табысты жұмыс істеуде. Сейчас мы производим порядка 2 тонн за смену. Қазір тәуліктегі бір ауысында 2 тоннада ерімшік өндіреміз. Келешекте күніне шамамен 5 тонна дайын өнімге жетеміз деп ойлаймын. Бізде 40-тан астам өнім түрі бар. 26 адам жұмыс істейді. Жұмысшы санын арттырғымыз келеді. Кәсіпорында жаңғыртуға 1,5 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалған. Жылына 700 тонна дайын өнім шығаратын цех сүт өңдеуге және жұмсақ ірімшік шығаруға негізделген. Тауар бүкіл ел бойынша сатылады. Саумалкөлде аймақ басшысы жаңа орталық Қазандықта да болды. Құрылысы 2020 жылы басталған нысан 2024 жылы пайдалануға беріледі деп күтілуде. Жоба құны шамамен 446 миллион теңгені құрайды. Нам только осталось освещение наружное сделать, столбы. А так все готово. Все готово, да, к работе. Да. Испытания прошли. Қазандық 20-дан астам үйді жылумен қамтамасыз ете алады. Сонымен қатар оған әлеуметтік нысандар қосылады. Есіл ауданында облыс әкімі Атамекен Агро Корнеевка серіктестігінің жұмысымен танысты. Агроқұрылым сүт фермасын салуда. Мы когда начали реализовывать этот проект? Ну, с осени прошлого года начали. А оборудование что? Это Вестфали. Вестфали, да, немецкое все. Ну все, топовое взяли, все хорошее. Жоспар ауқымды. Серіктестік болашақта осындай бірнеше ферма ашпақ. Осы кетейік, Корнеевкада серіктестіктің жеке тұқым зауыты бар. Жұмыс сапарын өңір басшысы Новоникольская ауылынан бастады. Елді мекен әлеуеті дамып жатқан ауылдардың қатарында. Жергілікті кәсіпкер Геннадий Зенченко әкесінің ісін жалғап ауылдағы ағайынға қолайлы жағдай жасауда. 2007 жылы ашылған Зенченко және командиттік серіктестігінің сүт тауар фермасы 50 адамды екі қолға бір күрекпен қамтып отыр. Қызметкерлердің орташа айлық жалақысы 300 мың теңгеден асады. Кешенде 3 мың бас ірі қара бар. Облыс әкімі аталмыш ферманың жұмысымен танысып, агроқұрылым баш Сейчас идет, как вы понимаете, ознакомление. Біз ауылдағы экономиканы дамытып жатқан кәсіпкерлермен танысып жатырмыз. Новоникольск ауылының өндірістік учаскелерін аралап, сүт фирмасының жұмысын көрдік. Бұдан бөлек экономика мен инвестициялық жобалармен танысып, әлеуметтік салаларды қарастырамыз. Көптеген мәселелерді шешу қажет. Сондықтан әрбір ауданда ауыл шаруашылығы кәсіпорындарының басшыларымен кездесу маңызды деп санаймын. Кездесу барысында шаруалар төлемдердің неліктен уақытылы төленбей жатқанын сұрады. Облыс басшысының айтуынша ауыл шаруашылығы министрлігі қосымша 14 миллиард теңгеге қолдау көрсетті. Бұл қаражат субсидиялауға жұмсалмақ. Сегодня мы ағымдағы жылы субсидиялауға 63 миллиард теңге бөлінді. Бүгінде біз 53 миллиард теңге бердік. Қаражат бар. Қазір мемлекеттік Госагро жаңа жүйесі бар. Бізде мақұлданған өтінімдер бар. Олар өз кезегін күтуде. Тамыз өтінімдері қазір қаралуда. Сондықтан жақын арада қаражатты сіздерде аласыздар. Облыс әкімі елді мекендегі Геннадий Зенченко атындағы орта мектепті де аралап көрді. Оқу ордасында 340 бала білім алады. Заман талабына сай жабдықталған мектепте 39 мұғалім жұмыс атқарады. Былтырғы жылы қосымша құрылыс есебінен 40 миллион теңгеге мектептің алаңы ұлғайтылды. Аймақ басшысы ауылдағы энергия спорт сарайының жұмысымен де танысты. Орталықта керек жабдықтың барлығы бар: үлкен спорт зал, теннис, волейбол, баскетбол, шағын футболға арналған кең ойын алаңы, тіпті бассейн де бар. Очень много девочек ходят, любят они волейбол, баскетбол. Молодцы. Одно занятие у нас фитнес, тренажерный зал, 250 тенге. Это просто символический, да, конечно, символический, конечно, просто. Да. Ауылда мәдениет үйі де бар. 40 жылдан астам тарихы бар нысанда 2019 жылы толық реконструкциялау жүргізіліп, мұражай салынған. Мұнда Ғауез Нұрмұхамбетов елді мекен тұрғындарымен кездесіп, ауылдың даму серпіні жайлы өз ойымен бөлісті. Таком селе хотелось бы работать. Мұндай ауылда өмір сүргінде жұмыс тегінде келеді. Бұл ауыл бүгінде барлық жағынан дамып жатқанын өз көзімізбен көрдік. Сондықтан өзіме барлық ұнады. Бүгінде біз облыс бойынша аудандарды аралап жүрміз. Әлеуметтік сала нысандары мен аймақтың экономикасымен танысудамын. Әдейі басқарма басшыларымен бірге келдік. Көптеген мәселе бар. Сондықтан барлық ауданда тұрғындармен кездесуге тырысудамын.
Жиналған қауым өңір басшысына алаңдатып жүрген көкейкесті сұрақтарын қойды. Кездесуге көрші ауылдардан да азаматтар жиналған. Бескөл ауылының тұрғыны Бақыт Баукенов елді мекенде жолдардың жағдайы көңіл көншітпейтінін айтады. Бұл мәселе бойынша аудан әкімі тиісті жұмыс қазірдің өзінде атқарылып жатқанын алға тартты. Аудан орталығындағы асфальт жолдарының барлық жалпы ұзындығы шамамен 100 километрді құрайды. Біз 2020 жылы 22 километр жол салдық. Биыл облыс әкімдігінің қолдауымен 2,4 шақырым жолды жөндедік. Оған 150 миллион теңге бөлінді. Қазір жобаны жасап жатырмыз. Оны жыл соңына дейін аяқтаймыз. 700 миллион теңгеге 2 жылдық жоба бар. Осылайша тағы шамамен 17 километрді қамтитын боламыз. Жобаны жыл соңына дейін аяқтаймыз. Ал Соколовка ауылының тұрғындары су күніне тек ұшақ рет беріледі деп шағымданды. Бұған себеп елді мекендегі су құбыры желісінің апатты жағдайда болуы. Оған қоса ауыл маңындағы Сібір жарасы полигоны елді мекенге су құбырын тартуға кедергі жасауда. Аймақ басшысы бұл мәселені тиянақты зерттеп тиісті жұмысты қолға алуды тапсырды. Бұдан соң Ғабез Тұрсанұлы Новокаменка ауылына бет алды. Мұнда әкім жаңа құс фабрикасының жұмысымен танысты. Серіктестік жылына 1,5 тонна құс етін өндіреді. Фабрикада 76 адам жұмыс істейді, орташа айлық жалақы 230 мың теңге. Кешен директорының сөзінше алда бірқатар жоспар тұр. 2 месяца назад мы ее приобрели. Біз 2 ай бұрын Петропавл бройлер құс фабрикасын сатып алдық. Қазір оны қарқынды түрде қайта құрып жатырмыз. Біз онда 4 корпус тұрғыздық. Енді бізде 2-ші алаң бар. Жоспарларымызда кішігірім өзгерістер болды. Новокаменка ауылында құс фабрикасының базасында 2-ші ретті репродукторды қабылдағымыз келеді. Петропавлда өсірілсе, мұнда біз инкубациялық жұмыртқа мен ет бройлерінің соңғы гибридін алуды жоспарлап отырмыз. Облыс әкімі Подгорное ауылында орналасқан кірпіш зауытына да барды. Былтырғы жылы ашылған кәсіпорын тәулігіне 150 мың кірпіш шығарса, жылына болсан 40 миллионды құрайды. Құрылыс материалын біздің өңірден басқа көршілес Ақмола мен Қостанай облыстары да сатып алады. Кәсіпорын басшылығы қыстыгүні жұмысты тоқтатпау үшін қажет істі тындырамыз деп отыр. Останавливаться не будете? Нет, не будете. Зимой будете работать. Зимой на чем работать? На угле? На угле. На угле, да, технологии, да. Это сколько печей у вас? Вот один печь на сегодняшний день действующий, это сушилка. А второй печь строится, вот еще, правда, строительство идет. Ғабез Нұрмұхамбетов танысқан келесі нысан Бескөл ауылындағы нөмір 3-ші орта мектеп. Білім ошағында оқушыларға қолайлы жағдайдың барлығы жасалуда. Жаңа модификациялық үлгідегі химия, биология және физика кабинеттері. Заманауи қондырғылармен жабдықталған зертханалық кабинеттер, әр сыныпта LED-экран тіпті медиа орталыққа дейін бар. Также большое внимание уделяем. Қосымша білімге көп көңіл бөлеміз. Балаларымыздың шығармашылық қабілеттерін дамыту үшін журналистика, шебер әжелер, хореография үйірмелері және еркін ой пікір сайыс клубы жұмыс істейді. Мектеп жақында ғана ашылса да оқушыларымыз мектептің қоржынына біршама диплом әкеліп жетістікке жетіп үлгерді. Айта кетейік, оқу ошағында барлығы 425 бала білім алуда. Мектепте 30 ұстаз қызмет етеді. Облыс әкімі Ғабез Нұрмұхамбетов жұмыс сапарымен Уәлиханов ауданында болды. Кішкенекөл ауылында аймақ басшысы жабық үлгідегі жүзу бассейнінің құрылысымен танысты. Ол ұзындығы 25 метрді құрайтын 4 жолақтан тұрма. Алтын ЛТД серіктестігі жауапты іске шілде айының басында кіріскен. Шаруа келер жылдың сәуір айында аяқталуы тиіс. Это не фок построить, бассейн это очень сложно. Спорттық сауықтыру орталығына қарағанда бұл нысанды салу әлдеқайда қиын. Мұндай ғимараттағы ең маңызды дүние су құйылатын аумақ. Құрал жабдықтарға тазалыққа мән беріңіздер. Спорт нысанда бассейнмен қатар жаттығу залы да жұмыс істемек. Облыс әкімі мұндай нысан аудандарда салына бермейтінін ерекше атап өтті. Өңір жетекшісі бір ауысымда 250 келушіні қабылдауға қауқарлы емхананың құрылыс алаңында да болды. Ғимарат келесі жылы пайдалануға беріледі. Шаруа кестеге сай жүргізілуде. Емдеу мекемесінің бас дәрігері аймақ басшысына медицина кадрларының тапшылығын айтты. Ауданға онколог, жалпы тәжірибелік дәрігер, хирург қажет. Кардиолога мы своего уже отправили учиться. Біз өзіміздің кардиологты оқуға жібердік. Ол резидентураға түсті. Биыл гинеколог жұмысқа қабылданды. Екінші гинеколог маман келесі жылдың сәуір айында декреттік демалыстан шығады. Мамандарды тартудамыз. Әкімдік көмектесіп тұрады.
Бұдан кейін Хауез Нұрмұхамбетов Жолдас Баягра серіктестігінде салынып жатқан тауарлы сүт фермасында болды. 2024 жылы іске қосылғаннан кейін агроқұрылым басшылығы 6000 тоннаға жуық өнім алуды жоспарлап отыр. Жалайыр Агрофудс та осындай мақсатта. Аталған серіктестіктің Ақбұлақ ауылындағы фермасы 1300 басқа шақталған. Ол бір айдан кейін іске қосылады. 20 ноября приезжаю, приехать полностью все принять. Почему? Потому что объем работы большой. Ақбұлақ пен кішкене көлді аймақ басшысы жергілікті халық пен және дихандармен кездесті. Жүздесуде өзге ауылдардың да проблемалары көтерілді. Қызыл ту тұрғындары мектептің жөнделгенін қалайды. Многие здесь школы, они, ну, на самом деле, малокомплектные. Ауданда шағын жинақты мектептер көп. Стандартқа сай емес. Бірақ біз оларды сол күйінде ұстап тұрмыз. Жабу жайлы мәселе көтерілген жоқ. Жөндеуге келсек, біз есепте жүргізейік. Ойланып шешім қабылдаймыз. Ал Ақбұлақ ауылының тұрғындары жолдың нашарлығына шағымдануда. Мы просим вашего содействия, поддержки в выделении финансирования на асфальтирование внутри поселковых дорог. А у районов в текущем году ремонтируется. Биыл аудандағы 4 елді мекенде ауылішілік көшелер жөнделіп жатыр. Келесі жыл жұмыстарды жалғастырамыз. Бюджетті бекіту кезінде Ақбұлақ ауылына қатысты жобаны енгізуге болады. Хауез Нұрмұхамбетов ауыл тұрғынына мәселе жерде қалмайтынын айтты. Ақбұлақ ауылында облыс әкімі Чехов атындағы орта мектепті де болды. Мұнда 70 оқушы білім алады. 2014 жылы нысан күрделі жөндеуден өткен. Бұдан кейін аудан әкімі Қайрат Пішембаев тұрғындарды сумен қамтамасыз ету бағытында атқарылған істі және ауылдардағы ахуалды баяндады. Бір ауылдарда қанша адамдар тұрады? Әр ауылда әр түрлі. Yeah, 300-ден, 250-ден басталады да, 300-700-800-ден бар. Бізде қазір ауылдардан көшіп атқан адамдар, отбасылар бар. Бірақ екі жылдан қарағанда кішкене тоқтады. Ақжар ауданында Ғауез Нұрмұхамбетов Талшық ауылындағы жаңа орталық қазандықта болды. Қазандық 2021 жылы пайдалануға берілді. Мердігер ТСК «Титан» серіктестігі. Қазандықтың жобалық қуаты 10,5 гигакалорияны құрайды. Қазіргі уақытта 14 нысан мен 16 көпқабатты тұрғын үй қосылған. Облыс әкімі ауыл тұрғындарымен кездесті. Атақты пара биатлоншының әкесі Александр Герлиц жергілікті жолдарды жөндеуді сұрады. Довели до Восхода, села Восход. Жол Восход ауылына дейін жөнделді. Өкінішке қарай Баймырза мен Горковский назарсыз қалды. Өз ауылымыздан Восходқа дейін 30 шақырым. Осы аралықта 1 сағатта еңсереміз. Бейінді басқарма басшысы бұл елді мекендерге апаратын жол келесі жылдан жөнделетін айтты. Талшық ауылындағы Батыр Жабы хоккей корты алыстан көз тартады. Жаңа нысанның ішінде футбол немесе хоккей ойнағаннан кейін душ қабылдауға болатын және киім ауыстыратын бөлмелер бар. Частная площадка находится и хоккеисты, и футболисты. Он в круглогодичном режиме должен работать. Аймақ басшысы жылу желілерінің құрылыс барысында тексерді. На сегодняшний день всю крупную трубу закончили. Бүгінгі таңда үлкен құбыр толығымен тартылды. Бұл барлық жұмыс көлемінің шамамен 70% құрайды. Жүктелген істі 20 қарашаға дейін толық аяқтауды жоспарлап отырмыз. Ғауез Нұрмұхамбетов Ақжар ауданының агросектор өкілдерімен кездесті. Олардың азық-түлік корпорациясы алдында бірқатар міндеттемелер бар. Шаруалар болашақ астық есебінен егіс алдында ұйымнан қаржы алған екен. Қайтарылуы керек ақша 370 миллион теңге. Алайда бұл Уәлиханов пен Ақжар ауданы диқандарына қиынға соғуы мүмкін. Сейчас только дают качество зерна, по которому будет возврат, поэтому я думаю, что на следующей неделе мы сформируем уже точный пул, кто пойдет на пролонгацию. Сапар соңында облыс әкімі 3000-ға жуық ірі қара бағылатын Тәуіт ауылындағы Бекет шаруа қожалығына соқты. Мұнда 73 адам жұмыс істейді, жалақы 210 000 теңге. Қожалық өкілдері гидропоника әдісі арқылы мал азығын өсіреді. Аймақ басшысы Нұркат Агро серіктестігінің диірменінде де болды. Кешен тәулігіне 45 тоннаға дейін өнім шығарады. Облыстың автомобиль жолдарының желісі 9000-ға жуық шақырым құрайды. Оның ішінде 2000 шақырым республикалық, 1983 километр облыстық, 5043 километр аудандық маңызы бар жолдар. Жалпы 2023-2024 жылдары облыс жолдарын қалыпта ұстауға бюджеттен 1,3 миллиард теңге бөлінді. Соның 400 миллион теңгесі алдағы қыс мезгілінде қардан тазалауға бағытталған. Тас жолдар мен көшелерді қардан тазартуға 13 аудан бойынша 6 ұйым жұмылдырылмақ.
Кроме того, в зимнем содержании автомобильных дорог района. Бұдан бөлек қыс мезгілінде жолдарды күтіп ұстауға 220 ауыл шаруашылық құрылым қатысады. Жалпы алдағы қыста жолдарды күтіп ұстауға 142 техника мен 278 маман жұмылдырылмақ. Техниканың барлығы да жазғы уақытта жөндеуден өтіп бүгінде қысқа дайын тұр. Бұдан бөлек басқарма балансында екі шнекаратор бар. Бұл көлікпен қар басқан учаскелерге еш қиындықсыз жетіп қозғалысты қайта реттеуге болады. Жергілікті маңызы бар автожолдар желісі 7000 шақырымды құрайды. Соның 863-і жылда қар құрсауында қалады және 266 учаске тұрақты бақылауға алынған. Қазіргі таңда аудандармен жауапты мекемелер жол жиегіндегі бұталарды кесу, шөптерді шабу, су өткізетін құбырларды қоқыстан тазарту жұмыстарын іске асырып жатыр. Дегенмен Ақжар және Есіл аудандарында жұмыс салғырт жүргізілген. Өңір жетекшісі аудан әкімдеріне осы бағытта жұмысты күшейтуді тапсырды. Аким районов города Петропавловск необходимо закрепить ответственных лиц. Петропавл қаласы және аудан әкімдеріне қыс мезгілінде жолдарды күтіп ұстауға жауапты маманды бекітуге тапсырам. Сонымен қатар дайындықты да тиісті деңгейде жүргізу керек екенін естеріңізге салам. Ертең тұрғындар қар құрсауында қалып, қозғалыс шектеліп жүрмесін. Бұдан бөлек көшелер мен жолдарды қардан тазарту, қарды шығару жұмыстарын іске асыратын ұйымдарды дұрыстап таңдаңыздар. Тұрғындардан шағым түссе, аудан әкімдері жауапқа тартылады. Мұнымен қоса әр ауданда жылыту пункттері ашылып, халықты қабылдауға дайындалып жатыр. Бүгінгі күні облыс бойынша олардың саны 347-ні құрап отыр. Әкімдік отырысында қаралған келесі мәселе тұрғын үй құрылысы. Өңірде 49 көп пәтерлі тұрғын үй салынып жатыр. Соның 25-і биыл қолданысқа берілмек. Көп қабатты үйдің екеуі Ғабит Мүсірепов және Мағжан Жұмабаев аудандарында салынып жатыр. Петропавл қаласында құрылыс жұмыстары Жасөркен, Береке, Орталық және Қапай шағын аудандарында қарқын алған. Отдельно довожу информацию по застройке микрорайона Копай. Қапай шағын ауданда құрылыс алаңы 44,6 гектарды құрайды. Мұнда 2871 пәтерлі 27 тұрғын үй бой көтермек. Қазіргі таңда соның жетеуінде жұмыстар жүргізілген. Коммерциялық тұрғын үйлердің де құрылысы қыза түсті. Бүгінде 1924 пәтерлі 29 үй салынып жатыр. Жыл басынан 10 үй пайдалануға берілсе, жылдың соңына дейін 7 үй тапсырылады. Өңір жетекшісі ведомство басшысына және қала әкіміне тұрғын үй құрылысын кешеуілдетпеуге және жауапты мердігер компаниялар өзіне жүктелген міндеттерді тиісті деңгейде атқармаса оларға қатысты шараны бірден қолдануға тапсырды. Сегодня очень большая работа проведена. Бір жылдан бері облыс басшылығы жозықсыз мердігерлермен шарттарды бұзып, олардың орнына жауапты құрылыс компаниялардың конкурс арқылы анықтау бойынша жұмысты қарқынды түрде жүргізді. Мердігерлермен кездесулер ұйымдастырылды. Осының арқасында бірнеше нысанда құрылыс жұмыстары қайта жанданды. Бұл бағыттағы жұмыстарды әрі қарай жалғастыруға жетті. Коммерциялық тұрғын үй құрылысын ынталандыру құралдарының бірі апатты немесе тозығы жеткен деп танылған үйлерді бұзу арқылы тұрғын үй қорын қайта құруға бағытталған жаңа қала бағдарламасы болып табылады. Биыл бағдарлама аясында екі үй салынып жатыр. Мұнымен қоса Петропавл қаласы бойынша 270 гектар алаңда жеке тұрғын үй құрылысына солнечный және оңтүстік шағын аудандарында 2567 жер учаскесін беру жоспарланған. Ғабез Нұрмұхамбетов ең алдымен облыста Қазақстан халқы ассамблеясының жұмысымен танысты. Оның қызметі қоғамдағы бірлік пен келісімді сақтауға және нығайтуға бағытталған. Өңір басшысына экскурсия жүргізіліп, этномәдени орталықтарда атқарылып жатқан жұмыстар туралы баяндалды. Аймақ басшысы достық үйінің мүшелерімен жеке кездесу де өткізді. Әңгіме барысында қызметкерлер өздерін қызықтырған сұрақтарға жауап алды. Ғабез Тұрсанұлы оларға бұл салада қосқан үлесі үшін алғыс айтып, атқарып жатқан жұмыстарының маңыздылығын атады. Өте қуаныштымын осылай сіздермен кездесіп отырғаныма. Сізге енді басшыларыңызға үлкен ризашылымды, үлкен құрметімді, үлкен рахметімді айтқым келеді. Үлкен жұмыстарды істеп жатсыңдар. Енді өзімізді айтып отырмыз, осы елімізде аймақтарымызда осылай келісім бойынша, бірлік бойынша нығайтып жұмыстарды істеп, енді мәдениетпен жаңағыны айтып жатырмыз, енді бүкіл дәстүрлерімізді сақтап отырсыңдар. Кейін өңір басшысы Береке шағын ауданына барып құрылыс жұмысымен танысты. Бұл жерде маңызды әлеуметтік нысандар салынуда. Ғабез Нұрмұхамбетов 50 адамға арналған жатын корпусы бар, 300 орынға шақталған түзету мектеп-интернатын салу барысын тексерді. Білім беру мекемесі келесі жылы ашылады деп жоспарланып отыр. Құрылысты зерттеу компаниясы жүргізіп жатыр. Апаттандыру және инженерлік желілер әлі жобалау сатысында. Бұл жұмыстарды орындау үшін Шымкенттен келген фирма жеңді. Бізде қаңтар айына дейін жобалық схемалық құжаттаманы әзірлеу туралы шарт бар.
Бұл нысанның жанында тағы бір мектеп пайда болмақ. Құрылысы басталып кеткен ғимараттың жұмысымен аймақ басшысы да танысты. Кейін Ғауез Тұрсанұлы дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысы бойынша жұмыстарды тексеруге аттанды. Ол Береке шағын ауданының тұрғындары арасында салауатты өмір салтын насихаттауға ықпал етпек. Здесь будет у нас основной многофункциональный зал. Мұнда біз күрес залы, бокс залы, халыққа арналған жаттығу залы және оқу жаттығу сабақтары болады. Сонымен қатар жертөледе велобазаны орналастыруды жоспарлап отырмыз. Яғни оннан астам спорт түрін дамытуға мүмкіндік береді. Әрі қарай әкім май экстракциялық зауытына барды. Құрылыс жұмыстары аяқталып, келесі жылы іске қосу жоспарлануда. Іс жүзінде өндіріс қалдықсыз болады. Мұнда соя, рапс, зығыр және күнбағыс өңдеу жоспарланып отыр. Жауапкершілігі шектеулі серіктестіктің бас директоры өңірдің егіс алқабын ескере отырып, зауыттың жүктемесімен мәселе болмайды деп сендірді. 360 000 тонн по году мы будем маслосемян перерабатывать. Біз жылына 360 мың май тұқымын өндейміз. 2-3 жыл ішінде жобалық қуатқа шығамыз. Жарақтандыру бойынша зауытта бірегей озық технологиялар деп айтуға болады. Бұл Бюллер, Тисен Групп әлемдік брендтері. Сондай ақ зауыт жоғары жем қоспаларын, яғни күнжаран өндіреді. Кәсіпорында 200-ден астам жаңа жұмыс орны қол жетімді болмақ. Ғауез Тұрсанұлы сүт өнімдерін шығару бойынша маслодел жауапкершілігі шектеулі серіктестігі зауытының жұмысымен танысты. Производим 150 тонн молока натурального Петропавловского, может вы знаете. Сколько вы храните? 6 месяцев. 6 месяцев, вот так вот, Петропавловского. Да, да. За счет высокой пастеризации у нас получается высокий срок хранения. Облыс әкімі аралаған келесі нысан ұлттық ұлан академиясы болды. Жақында бірден бірнеше жаңа ғимарат пайда болады. Мәселен, 12 000 шаршы метрлік жертөледе тері бар 660 орындық казарма. Мұражай, кітапхана, 3,5 000 шаршы метрлік 800 орындық клуб орналасқан оқу ғимараты да қарастырылған. Бұдан бөлек спорт нысаны да салынады. Здесь будут представлены различные спортивные площадки. Мұнда бокс секциялары, футболға арналған түрлі спорт алаңдары ұсынылады. Жеке құрамға арналған шағын бассейндерде болады. Жобаның жалпы құны бүгінгі күні 10,8 миллиард теңгені құрайды. Бүгінгі таңда құрылыс материалдарының қымбаттауын ескере отырып, жоба қайта қарастырылып жатыр. Соған байланысты қаражат 4,8 миллиард теңгеге ұлғайды. Жұмыстарды 2025 жылы аяқтау жоспарлануда. Әрі қарай әкім Солтүстік Қазақстан ауыл шаруашылығы ғылыми зерттеу институтында болды. Бұл жерде мамандар мал шаруашылығы, өсімдік және құс шаруашылығында инновациялық әзірлемелерді зерттеумен және құрумен айналысады. Жетістіктер аймақ басшысына да таныстырылды.